Қайырлы күн баршаларыңызға! Бүгінгі күндеріңізге сәттілік тілеймін. Бақытты әрі бай болыңыздар. Менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыз, подписаться батырмасын басып, және де менің видеоларыма лайк басуды ұмытпаңыз. Мен сіздерге қазір Каспийден скриншот жасауды көрсететін боламын. Ол үшін Каспи приложение ға кіреміз. Мына жоғары жақтағы үш сызық тұр, соны басамыз ең жоғарғысында. Одан кейін настройка ға кіреміз ең жоғарғы жағында. Сол настройка дан төменге қарай жылжысақ, блокирование скриншотов деп тұр, соны қосамыз. Мінекей, скриншот жасалды. Сіздермен бірге болған Алия. Көп көп рахмет, сау болыңыздар.